Құрметті қоғамдық диалогқа қатысушылар, саламатсыздар ма? Өзімді таныстыруға рұқсат етіңіздер. Жамбыл облыстық Шу ауданы Ақсу ауылдық округінің әкім аппаратының бас маманы Нұрғали Берсін Исламқұлұлы боламын. Қазақстан Республикасының экологиялық заңнамасына сәйкес Шу ауданы әкімдігінің тұрғын үй коммуналдық шаруашылық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімі коммуналдық мемлекеттік мекемесінің қатты тұрмыстық қалдықтар полигонына қоршаған ортаға шығарылатын эмиссия нормативтерінің жобасы, қалдықтарды басқару бағдарламасы, өндірістік экологиялық бақылау бағдарламасы, қоршаған ортаны қорғау жөніндегі іс-шаралар жоспары, әсер етуге экологиялық рұқсат алуға арналған құжаттардың материалдары бойынша ашық жиналыс түрінде қоғамдық тыңдаулар өткізуде. Қоғамға ақпарат Магнолия облыстық газетіне және Жамбыл телеарнасына берілген хабарландырулар арқылы жеткізілді. Сондай-ақ хабарландыру тақталарында және Жамбыл облысының табиғи ресурстар және табиғат пайдалануды реттеу басқармасының интернет ресурсында орналастырылды. Қоғамдық тыңдауларға жергілікті атқарушы органдардың өкілдері мен мүдделі жұртшылық қатысуда. Қоғамдық тыңдауларды өткізу қағидаларының 22-ші тармағына сәйкес залда аудио және бейнежазба жүргізіледі. Енді қоғамдық тыңдаулардың қатысушысын сайлап алайық. Қатысушы тыңдауға қатысушылардың арасынан ашық дауыс беру арқылы қарапайым көпшілік дауыспен сайланады. Хатшы ретінде келесі кандидатурасы ұсынылады. Казэкопромстрой жеке шаруа серіктестігінің басшысы Әмзеқұлов Алмас Момынханұлы біздің ортамызда отыр. Дауыс беруге шақырамын. Бірауыздан қабылданды. Келесі сөз Тілеубаев Әділет мырзаға қоғамдық тыңдаулар материалдары бойынша баяндама жасау үшін беріледі. Қайырлы күн, құрметті қоғамдық тыңдауға қатысушылар. Бүгінгі біз қатты тұрмыстық қалдықтар тастайтын полигонға экологиялық рұқсат алу бойынша қоғамдық тыңдау өткізудеміз. Сіздердің экологиялық рұқсаттарыңыз 31 желтоқсанда 2025 жылы бітеді мерзімі. 2026 жылдан біз ары қарай 10 жылға 2035 жылға дейін созып береміз. Егер алынбаса, онда келесі жыл сізге рұқсат бермейді да, тастауға. Тасталса, уже штраф салады әкімшілікке. Сондықтан созып берсін деп бізге Шу ауданының әкімшілігі тапсырма берген. Сіздердің қатты тұрмыстық қалдықтар полигоны Шу ауданы Ақсу ауылдық округінің Ақсу ауылының оңтүстік батысында 1000 метр шақырым жерде орналасқан. Адам саны Ақсу ауылының адам саны бізге 1498 адам деп берді. Соған есептедік біз. Полигонның ауданы 1 гектарды құрайды. Ұйымдастырылған қатты тұрмыстық қалдықтар үйіндісінде келесі жұмыс түрлері орындалады. Қатты тұрмыстық қалдықтарды шығару бойынша жұмыстарды орындау кезінде қабылдау, сақтау және одан ары оқшаулау. Ұйымдастырылған қатты тұрмыстық қалдықтар үйіндісі экологиялық құрылымдар кешенімен қамтамасыз етілген және қатты тұрмыстық қалдықтарды сақтауға және көмуге арналған. Қатты тұрмыстық қалдықтардың ұйымдастырылған үйіндісі атмосфераның, топырақтың жерүсті және жерасты суларының ластануынан қорғауды қамтамасыз етеді. Кеміргіштердің, жәндіктердің және ауру қоздырғыштардың таралуын болдырмайды. Ұйымдастырылған қатты тұрмыстық қалдықтар үйіндісінде қатты тұрмыстық қалдықтарды нығыздау жұмыстары жүзеге асырылады. Полигонында барлығы 9 ауаны ластаушы көздері бар. Оның ішінде біреуі ұйымдастырылған және 8-і ұйымдастырылмаған көздер орналасқан. Ластаушы заттардың шығарындылары 13 ингредиенттен тұрады. Нормативті шарты шығарындылар жобасына сәйкес жалпы шығарындылар жылына 7,8 тоннаны құрайды. Оның ішінде қатты заттар 2,3 тонна, газ тәрізді және сұйық заттар 5,5 тонна. 2035 жылы 9,5 тоннаны құрайды. Қалдықтарды біз халық санына есептедік. Ол Қазақстан Республикасының экологиялық министрлігі бекіткен методикалар бойынша есептеледі. Соған орай 2026 жылы ауыл тұрғыннан 729,7 тоннан құрайтын қалдық түзеледі, орналастырады. Сол полигонда 2027 жылы 751,6 тонна, 2028 жылы 774,1 тонна,
2029 жылы 797,3 тонна, 2030 жылы 821,2 тонна, 2031 жылы 845,8 тонна, 2032 жылы 871,2 тонна, 2033 жылы 897,3 тонна, 2034 жылы 924,2 тонна, 2035 жылы 951,9 тонна. 2026-тан 2035 жылы қалдықтардың санының өсуі, бұл халықтың санының өсуіне байланысты есептелген. Бізге 1% деп береді, халықтың санының өсуі жыл сайын. Соған байланысты біз есептейміз. Полигон бойынша егер сұрақтарыңыз болса, қойсаңыздар болады. Қандай сұрақтарыңыз бар? Әлі не бұл орын бар ғой, или бар ма? Рахмет назарларыңызға. Мынау жиынға қатысқандарыңызға рахмет. Жалпы мынау қоғамдық тыңдауды қорытындылауға рұқсат етіңіздер. 2020 жылға арналған қоршаған ортаға эмиссияларға экологиялық рұқсат алу бойынша жобалық құжаттамаға қатысты ашық жиналыс түріндегі қоғамдық тыңдаулар өтті деп есептеймін. Қоғамдық тыңдаулардың нәтижелері бойынша хаттама жасалып, ол қоршаған орта мен табиғи ресурстардың жай-күйі жөніндегі ұлттық деректер базасы платформасында орналастырылатын болады. Келгендеріңізге рахмет, назарларыңызға. Мына жерге қол қойып жіберсеңіздер, қатысушылар. Фамилияңызды мына жерге жазыңыз, содан кейін қол қойыңыз.